Нұрсұлтан есірткісіз қала. Елордада осындай атаумен жаңа бағдарлама әзірленіп, есірткіге қарсы күрес күшейді. Бұл туралы Нұрсұлтан қалалық полиция департаментінің бастығы айтты. Марат Төлебаев халықпен есепті кездесуін зум режимінде өткізіп, атқарылған жұмыстар жайлы баяндады. Былтыр еліміздің бас қаласында есірткі әзірлеумен айналысқан 3 зертхана анықталған. Заңсыз айналымнан 170 килограммға жуық есірткі тәркіленді. Жол қауіпсіздігі де басты назарда. Соңғы бір жылда елордада көлікті мас күйінде жүргізген үшін 2000-ға жуық адам ұсталған. 33 жүргізуші қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Ал бейне бақылау көмегімен бір жылда 2300-ден аса қылмыс ашылған. Бүгінде полицияның жедел басқару орталығына 25 мыңға жуық камера қосылған. Бейне бақылау жүйесі полиция қызметкерлерінің жұмыс орындарына да қойылып жатыр. Мемлекет басшысы тапсырмасына сәйкес азаматтардың конституциялық құқықтары мен заңдылықтың бұзылуына жол бермеу мақсатында жедел іздестіру және тергеу жұмысы қызметкерлерінің кабинеттерінде жаппай бейне бақылау орнатылды. 566 бейне камера.